Париж подиумынан қалаған көйлегін Сәкен Майғазиевтің жары дәп қазір сатып алуға бар. Себебі әнші тапқан қаражатын сүйіктісінің алақанына салып отырады. Ал Асылбек Еңсеповтың жарына бұл тұрғыда сәл қиындау. Күйші сейфтің кілтін өзі ұстағанды құп көреді. Майғазиев үш жұмыс орнынан түсетін қаражаттың банк карталарын Динара ханымға басы байлы табыстап қойған. Тіпті әлі күнге пин-кодының да қандай екенінен бейхабармын, дейді Сәкен сері. Себебі құжатқа құнтсыз күйбен түрліктің ұсақ түйегіне салғырт екен. Кейбір кезде емханаларға барам ғой енді. Сосын анасын айтам, анасы жүрші менмен бірге. Қазір менен ана медбике бірдеңе сұрап қалады, мен білмеймін деп. Әрісіне тым мұқият Асылбек Еңсепов отбасылық бюджет тұрмақ ас үйді де жеке бақылауында ұстайды. Жұбайына да керек жарағын өзі сатып әкеліп беруге бар. Бір жерде тамақ пісіріватса да айтып кетем, так мына жер дұрыс істемейсің, ананы қош жер деп мысалы. Үй жиналмай тұрса айтып кетеміз. Сондықтан сейфтің кілтінің бәрі біздің қалтамызда. Отбасылық бюджетті толтыруда, оны орнымен жаратуда арман мен Аша үшін тым қиын тірлік. Олар бұл мәселеде әлі де ортақ шешім таба алмаған. Аша да жақсы табады, мен де табамын. Мен Ашаның өзінің ақшасы бар бөлек. Мен жинаған енді ол ақша, отбасылық ақша. Ол көбінесе арманның өзінде болады. Сондықтан да енді көбінесе мен өзімнің ақшамды жұмсап қоямын. Дастан Оразбеков пен жұбайының отбасылық бюджеті мүлде басқа жанның қолында. Табысымызды түгел Дастанның анасына әкеліп тапсырамыз, дейді Жанат келін.